Шымкентте үздік ұстаздар марапатталды. Жоғары нәтижеге жеткен білім саласының қызметкерлері жылды қорытындылап үздіктер шеруін өткізді. Жиынға қала әкімі Ғабит Сыздықбеков арнайы қатысып, мерей үстем болған мұғалімдерді құттықтады. Білім басқармасының жылдық жоспары негізінде үздіктер шеруі 2023 іс-шарасы өтті. Онда кәсіби жетістіктерімен жоғары нәтиже көрсеткен мұғалімдер марапатталып, жаңа жыл қарсаңында қала әкімінің алғысын алды. Бүгінгі салтанатты жиын жыл қорытындысы бойынша жоғары кәсіби жетістіктерге қол жеткізген үздік педагогтерді марапаттауға арналады. Еліміздің басты жасампаздық әлеуеті бүгінгі жас ұрпақ. Ендеше балаларымызға беріп отырған білімдеріңіз бен ұлағатты тәлімдеріңіз жарқын болашаққа жол ашсын. Ізгілік пен ізденісті жоғары қойып, жас буынға сапалы білім мен өнегелі тәрбие беріп, осы жолға ғұмырын арнаған еңбектеріңізге табыс тілеймін. Тәуелсіз қазақ елінің дамуына қосып келе жатқан еңбектеріңіз үшін баршаңызға алғысым шексіз. Осы мүмкіндікті пайдаланып, барлықтарыңызды келе жатқан жаңа жылдарыңыздан құттықтағым келіп отыр. Бүкіл әлемдік білім бәсекесінде топ жарып зияткер ұрпақты тәрбиелеген, халықаралық республикалық деңгейдегі жоғары нәтижеге қол жеткізген ұлағатты ұстаздардың жыл бойы атқарған еңбектері еленді. Енді осы конкурста, жаңа үздік педагог конкурсында, ол жерде жаңа портфолио, жаңа ашық сабақ беру керек, республикалық комиссия бағалайды. Енді жетістіктерімізден ол 7-ші, 8-ші, 9-ші, 10-ші сыныптарға арналған алгебра және геометрия кітаптары министрлігімен бекітілген. Кітаптардың авторымын. Одан қоса өзім халықаралық олимпиада, жауаптық олимпиаданың математика тренері ретінде және де мұғалім ретінде қатысып жүлде орын алдым. Мен 15 жылдан астам уақыт осы мектепте физика пәнінің мұғалімі қызметін атқарамын. Осы еңбек жолымда мыңдаған білім алушыларды физика пәнінен пәнге деген қызығушылығын арттырып, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындап, жалпы білім беретін пәндер бойынша пән олимпиадасы, ғылыми жобалар, түрлі интеллектуалдық сайыстарға дайындадым. Сондай-ақ өзім де педагогикалық қызмет жолымда кәсіби шеберлігімді шыңдай отырып, түрлі кәсіби байқауларға қатыстым, оқу әдістемелік құрал, авторлық бағдарламалар жаздым. Сондай-ақ Шымкент қаласындағы педагогикалық шеберлік орталығында тренерлік қосымша қызмет атқарамын. Педагогтердің қорытынды жиынында білім саласындағы ең жоғары марапаттардың бірі Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгі де бірнеше ұстазға берілді. Солардың бірі нөмірі 9-шы IT лицейінің директоры Гүлназ Сайлауқызы. Оқу ағарту министрлігінің ең жоғарғы бағаланған Ыбырай Алтынсарин атындағы медальдің иегері болдым. Бұл медаль тек қана менің емес, сонымен қатар ұжымымыздың да үлкен жеңісі деп есептеймін. Өйткені биылғы жылы 9-шы IT лицей 54 мемлекет қатысқан әлем чемпионатында жүлделі орын шахматтан болып келді. Сонымен қатар үздіктердің қатарында робототехникадан, дүниежүзілік олимпиадада, Германиядағы Дортмунд қаласында 9-шы IT лицей оқушысы 2-ші орынды иеленді. Биылғы жылғы таэквондо және джиу-джитсудан әлем чемпионы осы мектептің түлектері. 2023 жылдың қорытындысы бойынша білім саласында мегаполистің мерейі үстем болып мәртебесі артты. Шымкенттік ұстаздар мен оқушылар түрлі жарыстарда топ жарды. 400 мыңнан аса оқушыларымыз бар. Қаладағы соларға берген тәрбиесі, білімінің нәтижесін осы әлемдік халықаралық деңгейде көрсетіп жатыр. Міне сол ұстаздарымызды бүгін керемет құрметпен, қошаметпен марапаттадық. Ал енді мынау ұстаздарымыздың осындай еңбегін қалай бағаламасқа 2023 жылдың бұл қорытындысы. Басқа ұстаздарымызға да, жас мамандарға да бұл үлкен үлгі. Ұстаздарымызды алдағы келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын, еңбегінің жемісін көре берсін. Шарада техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының үздік педагогтері, қосымша білім беру мекемелерінің өнер саласындағы үздік педагогтері мен арнайы білім беру мекемелерінің үздік педагогтері, мектепке дейінгі білім беру мекемелерінің тәрбиешілері, қосымша білім беру мекемелерінің спорт саласындағы үздік педагогтері марапатталды. Жалпы саны 70-ке жуық мұғалім құрмет төрінен көрінді. Күнту Арымбек, Амантай Әуелбеков, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.